Assalamu alaykum rahmatullah barakatuh. Mina bizden hazırkı adamda mıncakka jibermeu, Kıtay biyligine barmau, barızma oturmalı. Tipte ana ülken burunku şaldı oğantıp jiberuge bolmaydı, kauptu degen sıyaktı. Akbarat kuraldarını daygaylasak deyip, bırak akbarat kuraldarını Kazak'tın karapayım sözüm etkanda akbarat kuraldarını kalıptı budar püştü deyip durgan jok koy. Şarikat boyunca Allah Ta'ala'nın kitabı Kur'an, onun gün Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın hadisi, sünneti. Onun gün bar buna kalk koy arada icma kıyas degen nese var yani kurdölü icma kıyas. Yani icma degen söz kalımlardan uzunluk kavlusu İslam turalı. Al yani kıyas degen buna batısta bula yok, çıkısta bula yok, Kur'an'da misalı. Деген төрт мазхабтын ішіндегі айырмашылықтар мен әр жердегі әр жердің өз ерекшеліктерінен ортақ бір нәрсені алу бұны қияс дейді. Осы төрт нәрсе ғой. Ал осыдан кейінгі мәселені қарастырғанда исламда халықтың дәстүрінен қарастырыңдар дейді. Енді халық демекші Алла Тағаланың Құраны пайғамбардың сүннәтінен кейін халық тұрады. Халықтан кейін барып билік тұрады ол. Патшаларың да, жаңа президенттерің де анау мынауың да биліктен жоғары тұрмайды еш уақытта. Халық жоғары тұрады. Өйткені халық Алла Тағаланың 99 есімінің бірі. Бірақ өкінішке орай 180 градус бұрылып, қазір жалпы дүние жүзінде, соның ішінде біздің елімізде билік деген жаңағы халықтың мойнына мініп алды ғой. Қарасаң енді қарасаң міне болып жатқан жағдайлардың барлығын қара. Мына екпелер, кредиттер, енді оның қайсы бірін айтамыз? Айтсаң басындағы шашың ағарып кетеді, басындағы шашыңнан да көп проблема қиындықтар бар. Сондықтан бұны олар пысқырып қарамайды ау деп отырмын менше болғанда. Енді әрине әрекет қылу керек. Мына Мұрал бауырымның жақсы ақ ниеті мынау халыққа елге деген мен оны түсініп отырмын. Ондай болғанын мен де қалаймын. Бірақ екінші жағынан ақпарат құралдарын бұдар тыңдай қоям екен. Ол үшін үлкен үлкен жаңағы бірігу керек шығар. Үлкендер саясаткерлер бәрі бірігіп конференциялар ұйымдастырып, оны ақпарат желілеріне салып, сен осы күнге дейін 56 зауытты әкелдің, Қытайдың екпесін әкелдің, Қазақстанға не қылмадың, Қытай не қылмады қазір. Бәрін жасап отыр, соның бұйрығын бәрі орында болсын. Енді барсаң кәне баратын кездегі сенің бағдарламаңды көрсет деп айтса болады. Бірақ ол тағы да бір өтірік бағдарламаны көрсетіп, соның қалқасында өздерінің жасырын бағдарламаларын іске асыруы да мүмкін. Бірақ ол осы күнге дейін қазақ билігі оны жасырары жоқ. Ешқандай қазақпен ақылдасып көрген жоқ. Мысалы, демократия дейміз. Митингі жаңағы ереуілге шығу, шеруге шығу, бейбіт шеру. Аты да айтып тұр ғой бейбіт шеру деп. Қолдарында темірдің сынығы да жоқ, темір тұрмақ тас та жоқ. Енді солардың өзі сондардың өзінде қанталаған шал кемпірлерді, ақсақалдарды қолын қайырып, аналарды, апаларымызды жаңағы арнайы автобустарға сүңгітіп оларды апарып жаңағы уақыттық тергеу изолятор дейді ғой, тергеу орындарына апарып есін шығарды. Ал бұл демократия, бұл сол жердегі Қазақстан зайырлы мемлекет десе, Қазақстан демократиялылды сол жердегі демократияның дымын шығармай осыны қылқындырып осы демократиялық тәртіп түзімді бұзып отырған кім? Бұл жерде халық емес, бұл жерде билік. Енді осындай дәрежеге барғанда біз білмеймін, мынау енді баяғыдағы диктаторлық Совет одағының қазақшаланған бейнесі. Кеңестер одағының түзімінің соның қазақша бейнесі. Ана орысша болса, тілі анау мынау орысша болу керек, мынау соның қазақшаланған бейнесі. Сонда мен бұл жерден бәлендей үміт күтіп, бұл халықпен санасады деп отырғаным жоқ. Енді оның бір жолы бар. Бірінші әлемді жаратушы, екі әлемнің әміршісі Алла Тағаланың жәрдемі, сол Алланың рахметі түссе осы халыққа деп ойлаймын. Онда оңды болуы мүмкін. Екіншісі, АҚШ бастатқан Еуропадағы өркениетті елдер. Қытайдың өзін буындырып жібердім міне жуықта. Мен баяғыда айтқам осыдан бірнеше жыл бұрын, ой бұл Қытай деген бір аралдағы ел емес,
Дүйнөдө 200 астам мемлекет бар, онун менен байланышта болот ал. Руханий, маданий баардык жактан, материалдык жактан. Ол мүмкүн эмес, Кытайдын ишкисин араласпоо керек, ана мынау деп бирөөлөр көкүнү го баягы эртедеги заңды. Ол калкаралык жаңагы эртедеги мына конвенцияларга кол койгонда Кытай дин болсун, кандай элде болсун, адам кукугун коргоо, адамдын таанына, жанына, онун руханиятына, салт-дастүрүнө каршы келсе, оган кайгай мемлекет араласат деген заңдар бар. Конвенция дейміз, ондай сөз бар ғой. Мына чет елдердің осы ертеден келген келісімге келген ортақ келісімдер бар халықаралық. Қол қойған ортақ заң. Ол тек Қытай емес, қай елде болса да. Сондықтан сол Қытайдың генетис жасап, міне азуларды қылқындырып еді, енді оны бірінші Құдай тағала, екінші халықара қылқындырды. Оған мұсылман елдерін, қазақ елі, Орта Азиядағы, Тымыдадағы елдер ішке деген жоқ, ләппай тақсыр дей берді. Оның атасы басқа, салт дәстүрі басқа, түрі басқа, ұстаным діні басқа, тілі басқа, не? Ағылшындар, тағы басқа ұлттар кірісті. Алпауыт елдер кірісті, Англиядан сот жүрді үлкен. Сондықтан сол халықараның үлкен ықпалы болу керек. Мысалы, Серікжан Білашевтің Алтай үйқамағынан шығуы халықараның көмек сөгүздү мен айттым ғой, бірінші Алла тағаланың, екінші Қазақстандағы қазақ деген халықтың, оның зиялысының бірігуінде үн қатуында, оның халықаралық қауымдастық тұрғанда оған ештеңе қыла алмайды дегенбіз. Бірақ сонда да көкпар қып Қытай мен екі ортаға Қытайдың көңіліне қарап отырып 7 жылға сырттай соттатты ғой, жаңағы қоғамдық ұйымдарды басқармайсың деп, бірақ алып шықты. Ая жағында міне әйтеуір үлкен ақш сияқты үлкен елге, өркениетті елге барды да енді өзінің бұдан да бұрынғыдан да үлкен жолы ауыр, жапалы да ауыр жұмыстарды бастап кетті. Бірақ ешкімге жалтақтамайды. Қазір оңды солды жаңағы наргескен құсап, 200 наргескен құсап шайқап жатыр. Алла қуат берсін. Менің ойымша осындай шығар болар. Сол үшін бұған сол айтқанымдай әлі де Қытай мәселесінде ал Қытайдың саясатын жақтап ұзын сысса жүріп, қысқа сысса тұрып жатқан қазақ билігіне тағы да осы халықаралық қауымдастық арқылы. Соның ықпал арқылы болады. Мына екі жігіттің Қайша ақан қызы мен үшеу, Бағашар Мәлік бар, Тілек Тәбарәк бар, бұл осылардың барлығының аман қалуы, жаңағы қастер мен мұрагер бастатқан 5 азаматтың, бір қызы 4 жігіттің. Бұл да сол халықаралық қауымдастықтың салқыны тиіп отыр, саясатының салқыны тиді деп айтуға айтып бергенде баяғыда өткізіп жібереді. Сенің айғайыңды бір тиын қылмайды қазақ билігі. Бүгін ол Қытайдың аузынан ашылған, аузынан не шықса соны орындап отыр ғой. Ол мен емес, үлкен өтін нәрседе ашық тұр. Мұнайыңды бер деді, мұнайыңды берді, алтынын берді, алтынын берді. Тұзыңды бер деді, тұзыңды берді, қызын бер деді, қызын бер деді. Қытайға ұрпағын өсіріп бір балалы болатын Қытайларға бәленбай бала сыйлап отырған қазақтың қыздары бар. Оны не деуге болады? Оны билік бермесе де біздің адамдардың санасы соған қазақ билігі қытайшылығын соған тәрбиелеп әкелді. Міне, қазақ билігінің ішінде де ұлтшыл азаматтар бар жоқ деп айтуға болады. Бәріне төк көп көтеріп шашып береміз ғой, бірақ мен тұрған мен үлкен жақтан осындай. Сол үшін бұл қазақ билігінің Қытайдың әнінен деп жөн-жөн деп айтқаны бойынша ләппай тақсыр деп отырған қазақ билігіне және тымырдадағы басқа елдерге сол Еуропадан өркениетті елдерден бір үміт бар менше болғанда, өзім жобамда. Енді тозбайтынын бірі жоқ, әлемді жаулайым деген жабайы Қытай кейін кезде кеудесін астанып еселдемесі оны іске аспады, әлемді жаулайым деді. Ұйғырлардың бір мақалы бар, аспандағы қаздың сорпасына мас болу деген. Сол сияқты аспандағы қазының сорпасына дәм еткен бейшара Қытай бүгінгі күнде міне алқымына келді. Ол Қытай халықара саудасын алмай, халықарада ғана санкциядан бірнеше түскеннен кейін ол Қытай белгілі болып кетті қазір. Оның сыртында Қытайдың ішкі өлкелеріне кетіп жатқан қалың апаттар, жер, су апаттары Алла тағала. Мына жағынан Құдай жазалайды. Құдай тағала бізге, адамзатқа, әлемге Қытай үлкен бір империя болып, ғылым техникасы дамыған, экономикасы дамыған, өте диктаторлық мемлекет ұсап көрінуі мүмкін, бірақ Алла тағалаға
Allah Teala üçün әлемнің екі әлемнің әміршісі Алла Тағала үшін алғанда ол бір шыбынның бір қанаты сияқты. Әуел бір қанаты емес, оның жарты қанаты ұстаған. Осыны мен бір 5-10 жылдың алдында айтқан. 5 жылдың алдында ғой деймін. Сол сияқты ол сондай. Екінші, Алла Тағала Қытайды кімнің қолымен тазалайды? Оны қалай тазалап құртады? Оған біз бас ауыртуымыздың қажеті жоқ оған. Бірақ бас ауыртпаймыз деп енді әшейін қыблаға қарап жүгініп алып отырсақ, ода болмайтын шығар. Әрине біз Аллаға сүйеніп өзіміз мұсылман халықпыз. Дұғамызды да, тілегімізді, Алла Тағалаға дәтімізді де былай жалынып, жалбарынып айтуымыз керек. Мұн жағынан әрекетімізді жасауымыз керек. Біз әрекет жасасақ, Алла Тағала оған қарай берекет береді. Міне осындай ағайындар, бұл Қытай туралы, Қытайда адамзатқа бір үлкен алып айдаһар деп, осы аузынан ойбай жалын шашқан айдаһар деп соны дәріптеудің өзі де қажетсіз өзі. Қытай деген енді біз білетін Қытай ғой енді, түнде далаға шықпайды, шайтан алып кетеді деп. Үйінде ішіп, үйінде сиіп тісіп, далаға шықпай үйін сол лас қып естендіріп отыратын халық болады. Енді осы үлкен халық әлемді жаулап алады дегенге кісі сене ме? Олар енді өзінің пасықтығымен, залымдылығымен, Құдайдан қорықпағаны қорық деген осыларға қаратылған өзі құдайсыз халық. Кеше құнсақ түріктердің кезінде де үйсін қандығының тұсында да жаңағы өзінің қыздарын ұсынып, басқалай басқалай жұмсақ тілменен жаңағы шайын беріп, жаңағы маталарын беріп қымбат, күмістерін, пүлістерін, анау-мынау беріп, халықты алдап түсірген ана өзінің соққан Қытай қорғанынан бері қарай бәленбай 1000 шақырым жерге дейін келгені. Сосын бүгінгі кезде Қазақстанның Балқашқа дейін біздің жер бәленбай бәленбай. Қазақтардың ішінде 400 мыңдай халық біздің бойында Қытайдың қаны бар, Қытайға қосылғысы келіп отыр деген сияқты жалған тарихшылардың ұйымдастыруыменен кеңес отырып, Қытаймен кеңес отырып жасады ғой олар. Енді осы сияқты нәрселер бар міне. Өзінің барлығы Қытайдың әккілігі, залымдығы жағынан оның қолына ешкім су құйып бере алмайды. Еврейлерде қалып кетеді ғой деймін менше болғанда. Сол үшін енді бүгінгі бір өкініштісі ол кезде де сол Қытайлар жаңағы Шишу қанша дейді үйсін қандығына Елжау күнбидің тұсында екі бірдей қызын беріп ол біз білетін басқаша көктүрік құмсақтардың тұсында қаншалаған қыздарын берді ол белгісіз. Мысалы мына ғұндардың тұсында бір жылдар 500-дей әскер дейміз, сондай ғана әскермен мысалы Қытайды бағындырған дейді. Кейін бұларға қыз ұсынып, жаңағында чай, пай, анау, мынау, алтын, тай тұяқ алтын дейміз, қой тұяқ алтын дейміз, алтын күмісін бәрін беріп, жұмсақтап, жұмсақ күшімен кіргеннен кейін барып, енді 1000 әскер болғанда да, қайта бұрын 500 әскермен Қытайды жеңсе, кейін әскер саны 1000-ға барып, біресе көбейгенде Қытайдан жеңіліп қалған дейді. Демек, Қытайдың өзінің залымдық ішкі саясаты, залымдығы жаңа жұмсақ күш кіріп кеткен. Ол Қытайдың жұмсақ күші деген бүгін ғана емес ол. Қытай Қытай болғаннан бері әлемді өзінің жұмсақ күшімен жаулаған. Қайта Аллаға мың шүкір, бірінші Құдай, екінші осындағы заттар жұрт. Соның ішінде мына қазіргі адамзаттың серкесі болып жүрген, еркесі болып жүрген, елдің ауыр жүгін көтерген әлемдік деңгейдегі адам құқығын қорғаушы, қазіргі ұлт танушы, өзінің ұлтын жоғын жоқтаушы, үлкен адамзаттық деңгейде жұмыс жасап жатқан Серікжан Біләшұлының осы аттандап айғайлап күндіз күлкіден түн ұйқы көрмей жаңағы дабыл қаққанның арқасында әлем оянды. Енді мен осы орайда бір нәрсе айта кететін едім. Мына Қытайдың мәселесін көтеруде Серікжан Біләшұлының мен жуықта тыңдап шықтым. Қытай қаржысының құпиясы деген. Қытай әлемді қалай қаржыландырады, осы соқырға таяқ ұстатқандай түсіндірген ғой. Сол Қытайдың тарихтағы залымдығы туралы жазған лекциялары бар. Қытайдың жаңағы 19 мемлекетте менің жерім бар деп жер дауын көтерген туралы да лекциясы бар. Мынау Қытай қаржысының анау Африкаларға былай жасады деп мысалмен түсіндірген әңгімелері де бар. Соның барлығын менше болғанда мынау ағылшын тіліне аудару керек. Осыған енді анау Көкшетауда тұратын бір жігіт бар еді. Сол жігіт бастатқан басқа да мына өзіміздің Бекзат Мақсұтхан бар.
Onun karındaslarında Nazife karındasımız var. Tağ başka da mamandar yetkilikte o mu? Yergilikte mamandan bolsun. Bağırlığı birikip osunu ağılçın tiline audaru gerek. Neге ağılçın tiline audaru gerek? Ağılçın tiline bul makalalar audarsa Kıtay'dan zalimdiğin, kuluğun onun jüreğindeki kandı kek, kandı zalimdikti, cavuzdukti, sarjalkak zapıranın elim tüsünüdü. Elim körüdü. Elim odan ara oynat, elim bilgi oynat. Sebebi elim degi kazık ne gizgi tıl, ağılçın tili. Herine indi o, ors tülünde lükün mamandar bosa, audarsa bula da, hani Karime degen karındasımız var mısalı, mına solsuz Kazakistan'da oturatın. Tağı başka ors tülünde mamandar köp koy, odar ors tülde, sonda onun kazak bilgindeki bugün meseleleri de audaru kerek, bırak ne gizgi tıl, Kıtay'dan osu zalimdiğin elimizi jaudau jönündegi, tarihtegi Kıtay'dan bir zalimdiğinden күні бүгінгі дейін жасап келе жатқан қазақстан туралы жасаған тмд туралы еуропа туралы жасаған қалың зағанымдықтар туралы серікжанның лекциясы жетеді соны алып ағылшын тіліне аудару керек одан кейін оны үздік үздік қысқа қысқа қылып жаңағы монтаждап жасайтын қазір жас жігіттер бекін үйтіп салса да болады алдымен ұзақ ырғасынан да жіберу керек екі жағынан сонда әлем қазір оянды мен еуропадағы бір кісілермен әңгімелесіп отырмын солар айтып отыр енді әлемді жаулауға қытай 80% жұмыс жасаған дейді міне көрдіңіз бе 30 жылдай уақыттың ішінде 80% енді 20% қалғанда дейді қытайдың қызыл туы желбіреп тұр соның астында қытай музыкасы менен қытайға бағынышты болып оянады екен еуропа азиямыз осындайға осындай наркоздап жансыздандырып ұйықтатып тастаған ғой әлемді сол үшін де бұл мәселеге келгенде біздің ағайындар ойланған дұрыс сондықтан біз қайтеміз бізге жалпы қытайдың тарихтан бергі айлакерлігі залымдығы жауыздығы арамзалығы әккілігі жалпы әлемді жаулап аламын деген өзінің сасық пиғылын осы жеріне жеткізіп айтқан адамның біреуі серікжан біләш кеше бір мақала оқыдым біреудің мақаласы о да бір осы қытайтанушы ғой деймін жақсы жазыпты анау аңыз адам деген кітапқа басылған екен бір адам оқыған екен оны да тыңдап шықтым ол мына қазақстанда қытайдың қалай қалай жүргізгенін айтыпты жаулаған қытай фермаларының мұнай жаңағы уран басқаларын қалай қалай жаулаған аңыз адам деген журналда екен оның қай санында екені белгісіз сонда бір қыз оқыған екен түсіндіріпті анау жаңа берген адамның сұхбатын оның атын ұмытып отырмын енді сондай сондай нәрселерді серікжанның және басқалардың қытайдың бет пердесін ашатын оның арғы арам пиғылын аршып жеткізген лекцияларды мақалаларды түгелдей әлеуметтік желіде салу керек сонда халықтың ояну бұрынғыдан да ары оянып халық бұрынғыдан да ары жұмыс жасайды әлем оянды бірақ әлем оянған әлі жетпей жатқандай жағдайы бар әлі де мен бұны кезінде сержанның өзіне айтқан енді оның жұмысы көп ол қазір үлкен жұмыстар жасап жатыр әлем деңгейінде сондықтан бұл қытайдың залымдығын әлемге әшкерелеген нағыз ата жұрттың еңбегі тарихтағы адамзаттық деңгейдегі еңбек ал енді мына чәуілдеп әр жерде нүріп жүрген құнанбай байжиеннің сөзімен айтқан шәкәлдарға оларға да енді уақыт келді міне қазір еуропада қытайды соттау еуропа одағында англиядан қытайшылдарды соттау қытайдың жұмсақ күшіне қарсы соттар тергеу жүргізілді қытайдың консулдарынан куәгерлер болған жаңағы біздің сайрагүл бастатқан және ұйғыр ағайындардан шыққан адамдардың барлығы қазір міне соны ашық қытайдың бет пердесін ашып жатыр енді бұдан кейін бұлар алла бұйырса тмд дағы еуропадағы елдердің тмд дағы соның ішінде міне қазақстан сияқты елдердегі қытайшылдардың ініне су құяды біз бұны бұрын да айтқанбыз әлі бала кезде тышқанның ініне су құйғанда тышқан тұншығып барып ана жағынағы іннен шығып кетеді болмаса сол жағын бітегенде екінші іннен қашып шығатын солар тұр атымыз қуатымыз деп соның аяғын құшасың үрпиген тышқанның дегеніміз аллаға шүкір айтқан нәрсеміз келе жатыр біртіндеп
Şimdi Kıtaylılar elde akıllıkke basadı. Sonra gün buna birden seni oylu gürük. Allah kalasa biz Cengiz Kecik Şıkız Kazakya öz alında Şıkız Türkistan var. Kıtay memleketi baskalay demokratiyal tüs alıp Kıtay'ın Allah Teala koyatın bərin yerin aslında yerin aslında üstünü saktayın adamın kaldırıp Əziyəsinin Allah Teala özü yerin aslında cibirin yerini cibirgen gizdi. Bizim buna kalın Kıtaylıların işinin Kıtay'a dan gelgen son çaltı buna Şıkız Türkistan'da, Kıtay bodandığında sonra gelgen kalın ağzımın kusus deytin diye bir danışmanlardın barlığı oybay biz sütkömüz bütkömüz deyip şıkkı mümkün. Onu da Osmanlı'dan oylastırı gerek. Bu salada kim tolarsaktan kan geçkendeyi köngül küydü sonda azap beni cümüş asadı. Kim bir mev deyip bir ağız söz aytıp ay mınav bılday deyip aytpadı. Kim Kıtay'da işte jaktap oturdu. Sonun bərini Osmanlı'dan oylastırganımız jön. Mına Kıtaylılardan kei bir ödü süt çıkıp ödüm güne. Oybay biz soğan anan jasağamız, mınan jasağamız. Ana vay tuğu en kişisarı degen. Oybay biz bəlayan pay adamın pasportını jasap berdik. Mınday da mınday deyip. Sol üçün alda uaqta bizdin jasaydın jumustarımız nağız ata jurttun töngörögündögü ata jurttu koldaушы kalın kalıktın sonun içine ziyalı kavmının jasaydın jumusu burunkudan da bir neşe esе köböydü. Endi uaqıttın talabı uaqıttın jülgösü uaqıttın sargan salıp oturgan jolu bizdi soğun karay istеуге солай карай жумуш жасап эңбек этүүгө меңзеп отур. Уакыт эмчи дейт, биз уакыттын буйругу менен жумуштар жасайбыз. Уакыт эмчи, уакыттын мээримдилиги менен сонун шубагы менен өзүбүздүн жарабызды жазабыз, кытайчылдар салган. Жалпы әлем оянды. Енді әлем оянған екен деп біз жұмысымызды тоқтатпаймыз. Біздің жұмысымыз енді басталды. Серіжан Білаш анау 6 айлық ұйқыдан ғана шыққанда айтты ғой, соғыс енді басталды деп. Сол сияқты енді міне ендігі соғыс бұдан да күрделі. Қытайшылдар да оған жатып қалмайды. Олар да өйткені ана Қытай Коммунистік партиясынан бұлар бұйрығын орындап отыр ғой, енді алған ақшалары бар, тұтқан ақшалары бар. Оны жасай алмаса жаңағы қырқылдаған ит құсап сүйек жұтқан ит құсап не ар емес не бер емес. Сүйек жұтқан иттер өзі не соны құсып барып кеңірдекшілер бірақ талқанданып барып өлетін, не артынан шығып артын талқандайды, не алдын талқандайды. Мейлі алдынан шықсын жұтқан сүйек, я аузынан түссін өлетін. Қытайшылдардың тағдыры алдағы уақытта сол. Өйткені ол мына жақтан арнайы Қытай тәрбиелеп қаншалаған миллиондаған Қытайдың қапшық қапшық жәшік жәшік тонна тонна өсіріп айтар болсақ юаньын жегеннен кейін енді ол оған қарымшысы оның төлемі болу керек. Оның төлемін бұлар тек бастарымен ғана өздерінің бастарын береді. Қытай қылышымен сол у ішкізе ме бірін біріне салып өлтірте ме өздерінің түбіне Қытай жетеді. Олар енді нағыз ата жұрттың ата жұртты қолдаған қауым халықтың қыр соңынан түсті. Қарасаңыз солардың соңынан түсті, шырақ алып түсті, шам алып түсті. Енді сол өздері терең озға ор қазды. Нағыз ата жұрттың азаматтарына, ата жұртты қолдаған сырттағы азаматтардың өзіне сондай жасады. Енді сол қазған орларын өздері түседі. Өздерін өздері көмеді топырақпен, жаназасыз Қытайдың табытының қасында. Міне осы ағайындар, сол үшін біз әлде әгі қазақта бір өлең бар. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құралмаған, күніне мың бір атты пәле жауса қашанда күдеріз бе бір алладан дейді. Біз қаншалықты жолымыз ауыр жағдайда болса да бір алладан осы күнге дейін күдеріз бе келдік, әлі де күдеріз бейміз. Бір жаратушы Алла. Ал жаратушы Алла бағана да айттым, адамзаттың азғыны қара Қытайды қалай
жазалайды. Оны жердің астына жібере ме, суға тұншықтырып өлтіре ме, сумен өлтіре ме, умен өлтіре ме, ол бір Алланың құзырында. Бірақ Алла бар екен деп біз үндемей қолымызды қусырып, шуақ тамағымызға тойып ап, майрағай да тайрағай жатпауымыз керек. Әрекет қылуымыз керек. Осындай да бір әңгімесіме түседі. Баяғыда бір мырза малы жоқ, жалғыз сері жігіт бар екен, жалғыз аты бар, әйелі, бала шағасы бар еді. Үйінің жанында бір бай бар екен, әйгілі. Сол бір апат жүріп боран. Сонда жаңа байдың әйелі, әйел адамдар өзі пысықтау, алдын ала кейбір нәрсеге сезгіштік қылып жаратқан ғой Алла Тағала. Ұрғашы атаулының барлығын өміршең қылған, сезгіш қылған. Ер адамдар марғаулау боламыз көп нәрсеге. Кейбір нәрсеге нарауылау боламыз. Сол әйел айтыпты, әй, мына байдың напат жүріп жатыр, малына көмектесіп, кішкене сорпа су ішіп, ертең сыйлық бірдеңе алатын шығарсың, анау мынау көмек түсетін шығар, іргесінде отырмыз көмектесесе. Жаңағы жігіт айтыпты, жалғыз атым аралда не ғамым бар боранда, 6 ай сауын соқсаң соқ, шапан бүтін тамақ тоқ деп жатыпты. Таңертең тұрсағы аралға бекітіп қойған атын қасқыр жеп кетті. Жалғыз ат қасқыр жеді, жүген ұстап қалды, аяғы кесіліп қалды. Енді біз қазақша айтқанда жүру мүмкін емес, қайту керек. Сонда әйелімен ақылдасып, сонда әйелдің, бір әйелдің амалы 40 есек бір қашырға жүк болды деген, әйел айтып, сен мені саба, мен пана таба алмағандай болып, мына байдың үйіне тығылып барайын, жан сауғалағандай болып депті. Сосын байдың бір мейірімі түсер деп, енді әйел адам бәрін сезгіш дедім ғой. Соныменен ана өтірік әйелді сабап, мына ақымақ түнде мені оятпай, ана жалғыз ат аралда қасқыр жеп кетті, мына аяғым кесіліп жаяу қалдым деген екен. Байдың апат болғанмен қатты үлкен апат жұт болмаған болса керек. Байекең мейірімі түсіп, енді бұдан кейін малға жақсы қарап жүр, біздің малымызға да көмектесіп, мына әйелдің, келіннің бұл жерде айыбы жоқ, айып сенің өзіңде, малыңа қара деп бір тай берген екен дейді. Сол тайбан өсіріп, оны ат қып мініп, баймен ауылдас болып өмір сүрген екен дейді. Сол сияқты жаңағы жалғыз атым аралда не ғамым бар боранда, 6 ай сауыр соқсаң соқ, шапан бүтін тамақ жоқ, тамақ тоқ деп, аралдағы жалғыз атымыздан айырылатын жаңағы қырсығы көп, қыры жоқ кедейдің тірлігін істемеуіміз керек. Тұран даласы, Түркістан аймағы, Шымкент шаһарынан Нұрқан Сұлтанбайұлы Сәменбет. Бүгін маусымның 9-шы жұлдызы, 2021 жыл. Менің байланыс телефоным 8702 319 0461.